Бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні. Семей орманы резерваты қызметкерлерінің қазасына орай президенттің тиісті жарлығы шықты. Елдің барлық аймағында мемлекеттік ту төмен түсіріліп, ойын-сауық хабарлары тоқтатылады. Соңғы рет қаралы күн былтыр 10 қаңтарда жарияланған еді. Абай облысында өрт бағыты да барысы да жиі өзгеріп тұр. Кеше ғана тыныш отырған кейбір ауылдар аяғасты эвакуацияланып, Семей жақтағы бір жол бөлігі қатынас үшін жабылды. Тілшіміз Эльмира Ахметова өрт болып жатқан аймақта жүр. Соңғы ақпараттарды өзінен сұрап білсек, Эльмира, жалының беті қайтатын түрі бар ма? Түннен қалай шықты ел? Рахмет, Марал, бізде түн тыныш болмады бүгін. Жаңаға бірнеше ауылдардан эвакуация жасауға тура келді. Тұрғындарды енді Бородулиха ауылмен қоса алған кезде, қазір енді өрттің бағыты Семей жаққа қарай жылжып бара жатқан сияқты. Өйткені сол жақтағы Озерка ауылдық округіне қарасты Бұлақ ауылынан түн ішінде адамдар көшірілді, қауіпсіз жерге жеткізілді. Атап айтатын болсақ, 79 адам қазір Семейдегі эвакуациялық пункте отыр, оның 30-дан астамы балалар екен. Бұл жерде енді ауылға өрттейді дегенді білдірмейді. Бұл ауыл қалың көк түтіннің ортасында қалып отыр, қауіп күшейген. Сол себепті жаңағы қауіпсіздік талаптарына сәйкес осындай шешім қабылданыпты. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, өрт бағыты да барысы да қайта-қайта сағат сайын өзгеріп тұр. Сондықтан бұндай кезде әсіресе өңірлерден, өзге жақтардан келген көмектің орны бөлек. Мәселен, қазір алатын болсақ, біздің облысымызда бірнеше аймақтан келген жаңағы көмек өздерінің қолдауын көрсетіп жатыр. Солардың бірі Қарағандылық әскери бөлімнің азаматтары. Осы біз тұрған жерге қарама-қарсы жақта палатка құрып, техникаларын қойып, эвакуация жасауға сақадай сай отыр. Қолдарында жаңағы тасымал жасауға арналған көліктер де бар екен. Кеше байқадық, өрт сөндіру құралдары да бар екен. Енді бұл кісілер осы облыстағы ахуалдың қиындығын біліп отырмыз дейді. Сол себепті осы жаққа келіп, қай уақытта бізге көмек керек деген кезде, біз сол уақытта қолдау көрсетуге дайым екендіктерін айтып жатыр. Қазір міне сол Қарағандыдан келген жігіттердің бірі менің қасымда тұр. Нақтысын сұрап білсек, Медет, енді айтыңызшы, көмекке келіп жатыр екенсіздер, нақты қандай қолдау көмек көрсете аласыздар, қолдарыңызда не бар? Саламатсыздар ма, біз 9 маусым күні төтенше жағдай министрлігінің бұйрығы бойынша Қарағанды облысында орналасқан 52-859 әскери бөлім жеке құрамы, 48 жеке құрам және 7 дана техника эвакуациялық көмекке келдік. Қазіргі таңда біз палаткалар құрылды және де тасымалдауға барлық көмек көрсетуге дайынбыз. Палаткаларыңыз жеткілікті, иә? Бірталайға келген сияқтысыздар. Палаткаларымыз жеткілікті, 200-ден астам адамға, одан да көптерге біз орналастыра аламыз. Және де өрт сөндіруге де қолғабыс етесіздер, иә? Иә, өрт сөндіруге де бізге көмек бере аламыз. Өзіміздің құралдарымыз да бар. Шағын-шағын өрттерге РАНС құралдарымен қамтамасыз етілгенбіз. 100-ден астам РАНС құралдары бар. Барлық көмектерді көрсете аламыз. Рахмет, Медет, әңгімеңізге. Мінекей осындай көмекпен келіпті бұл жігіттер. Студия, сұрақтарыңыз болса. Эльмира, тас жол бөлігінде қатынас жабылды дедіңіз, ол қай жол? Иә, Марал, тас жол бөлігіндегі жаңағы көлік қозғалысына қатынас жабылды. Бұл Шүлбі-Новошүлбі тас жолы екен, тағы да сол Семей жақта. Енді бұл ақпарат бізге төтенше жағдай бойынша жедел желіде келді, ұялы байланысымызға түсті ақпарат ретінде, сондықтан айтып тұрмыз. Ол жақта жаңағы өрт қаупі жоғарылаған сыңайлы. Енді айтпақшы, тағы да бір ақпарат мәлім болып тұр. Қазір біздің облысымызда осы жоғалып кеткен өрт кезінде өртті сөндіруге шығып жоғалып кеткен 36 жастағы бір азаматты іздестіріп жатыр екен. Қазір ол кісі Каштаг орманшылығына барып, сол беті хабарсыз кеткен көрінеді. Қазір туыстары іздестіріп көмек сұрап жатқан көрінеді. Біз енді бұл мәлімет бойынша алдағы хабарымызда толық жан жақты ақпарат жинап, әлі де хабардар ететін боламыз. Марал, ақпаратыңызға рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Эльмира Ахметова.